Сәлеметсіздер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы операциялық жүйеде қауіпсіздікті басқару. Операциялық жүйенің қауіпсіздігіне төнетін қауіптердің жіктелуі. Операциялық жүйенің қауіпсіздігіне төнетін қауіптердің бірыңғай және жалпы қабылданған жіктемесі жоқ, алайда бұл қауіптерді оларды жүзеге асыру әдісі бойынша жіктеуге болады. Қауіптердің мақсаты бойынша жіктелуі. Ақпаратты рұқсатсыз оқу, ақпаратты рұқсатсыз өзгерту, ақпаратты рұқсатсыз жою. Операциялық жүйені толық немесе ішінара жою бағдарламалық модульдердің қысқа мерзімді істен шығуынан оларды жүйелік файлдар дискісінен физикалық өшіруге дейін мүмкіндігі болады. Операциялық жүйеге әсер ету принципі бойынша қауіптерді жіктеу. Ақпаратты алудың белгілі заңды арналарын пайдалану, мысалы, қол жеткізу, шектелген пайдаланушының рұқсатсыз оқуы, жасырын ақпарат арналарын пайдалану, мысалы, шабуылдаушының операциялық жүйенің құжатсыз мүмкіндіктерін пайдалану қаупі. Бағдарламалық қауіптер, шабуылдар. Бірінші, трояндық бағдарлама. Кейбір пайдалы бағдарлама ретінде шабуыл жасайтын бағдарлама, бірақ ол жалған, іске қосылған кезде өзінің қоршаған ортасын пайдаланады. Мысалы, құпия ақпаратты алады және пайдаланады. Трояндық бағдарламалар кейбір пайдаланушылар жазған бағдарламаларды басқа пайдаланушылар орындай алатындай етіп, жүйелік механизмдерді қолданады. Тропдор қауіпсіздікке қатысты тексерулерден аулақ болатын логин немесе парольді пайдаланады. Үшінші, стек пен буфердің толып кетуі. Басқа пайдаланушының немесе процестің жадына оның тұтастығын бұзу үшін қол жеткізу үшін бағдарламадағы қатені пайдалану. Жүйелік қауіптер. Бірінші, құрттар, өздігінен көбею, механизмден қолданатын зиянды бағдарламалар. Мысалы, интернет құрттардың бірі Unix желілік мүмкіндіктерін және бағдарламадағы қателерді пайдаланады. Оның әрекет ету принципі келесіде желіде үнемі қолданылатын кейбір жүйелік бағдарлама құрттың негізгі бағдарламасын таратады. Екінші, вирустар бұл бағдарламалардың және бүкіл компьютерлік жүйенің жұмысын бұзу үшін қарапайым бағдарламаларға енгізілген код үзінділері. Негізінен вирустар микрокомпьютерлік жүйелерге әсер етеді. Вирустар көпшілікке қол жетімді сайттардан немесе инфекциясы бар дискілерден жүктеледі. Компьютерлік вирустарды жұқтырудың алдын алу үшін компьютерлерді пайдалану кезінде қауіпсіздік қағидаттарын сақтау қажет. Антивирустарды қолдану қажет. Антивирус. Антивирус бағдарламалық жасақтамасы бар жабдықты зиянды кодтан қорғау құралы. Антивирустық бағдарлама немесе бағдарламалық құралдар кешені ретінде операциялық жүйесі бар құрылғыға жүктеледі және зиянды кодтың файлдық жүйеге сырттан араласуын анықтайды. Содан кейін модификацияланған файлдарды бұғаттайды және оларды жояды немесе белгілі қауіптер үшін интернет арқылы жаңартылатын профильдер дерекқорына сәйкес түзетіледі. Антивирустың функционалдылығы мен мүмкіндіктері оның техникалық жетілуіне байланысты, сондықтан жабдықты қорғаудың сенімділігі көбінесе ең тиімді өнімді таңдауға байланысты болады. Мысал ретінде Windows операциялық жүйесімен бірге жүктелген антивирусты қарастырайық. Ол үшін іске қосу батырмасын басып, қорғау сөзді енгізейік. Яғни, защита от вирусов и угроз командасын таңдап, антивирус терезесін ашамыз. Защитник антивирус программасының интерфейсі. Ашылған терезеде быстрая проверка компьютердегі вирустардың бар жоғын тез тексереді. Параметры сканирования өзіміз таңдайтын файлдарды тексереді. Разрешение угрозы рұқсат етілген файлдар тізімін көрсетеді. Журнал защиты антивирусте болған барлық тексеріс тарихын көрсетеді.
операциялық жүйе кез келген компьютерлік машинаның маңызды бағдарламалық құрамдас бөлігі болып табылады. Сондықтан ақпараттық жүйенің жалпы қауіпсіздігі әр нақты операциялық жүйеде қауіпсіздік саясатын жүзеге асыру деңгейіне байланысты болады. Қауіпсіз операциялық жүйе ұғымы. Егер негізгі қауіп-қатер кластарынан қорғауды қамтамасыз етсе, қорғалған операциялық жүйе деп аталады. Ішінара қорғалған операциялық жүйе деп, егер ол қауіптің барлық кластарынан емес, тек кейбіреулерінен қорғауды қамтамасыз етеді. Қауіпсіздік саясатты құнды ақпаратты сақтау және өңдеу тәртібін реттейтін нормалар, ережелер және практикалық әдістер жиынтығы. Тиісті қауіпсіздік саясаты операциялық жүйе қауіпсіздігінің жеткілікті деңгейін қамтамасыз ететін қауіпсіздік саясаты деп аталады. Дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.